Doktor, biz barlıq terinizge sattılık dileyimiz. Biz barlıq doktora sattılık dileyimiz, özümüzge jeñis dileyimiz. Tek sattılık, barlığına jeñis dileyim, özümüzge de jeñis dileyim. Sattılık var mı? Barlıq başqa toptarga sattılık dileyim, äri de jeñis, biraq bir jeñip çıkmamız kerek. Barlıq toptarga sattılık dileyimiz. Bizler осы сабақта 3 топқа бөлетін боламыз. Және де біздің топтарымыз заманауи атпенен белгіленетін болады. Бірінші тобымыз біздің Instagram тобы. Екінші тобымыз бізде Facebook тобы. Және де үшінші топ біздерде ВК тобы болады. Ендеше біздің топ басшыларымыз шығып, бір-бірлеріне сәттілік тілесек. Instagram тобы баста топтарға сәттілік тілеймін, өзіңізге жеңіс тілеймін. Мен Facebook тобы, Instagram және де ВК тобына сәттілік тілеймін. Мен ВК тобы, Instagram тобы мен Facebook тобына сәттілік тілеймін, өзіңізге жеңіс тілеймін. Өте жақсы. Бүгін мен топтар сіздерге үйге берілген тапсырма ретінде Ораз ақын асыққа шетте жүрген бауырлар туралы берген болатынмын. Ендеше Ораз ақын Асқар кім? Және де оның қандай еңбектерін білесіздер? Ал үйге берілген тапсырма Ораз ақын Асқар. Ораз ақын Асқар 1935 жылы 16 мамырда Шығыс Түркістан өлкесінің Іле аймағына қарасты Мөгей Фарадас деген жерде дүниеге келген. Суан жылынан шыққан бастаушы білімді Сары Бұлақ мектебінде алып, Құзақ қаласындағы білім жұрты деп аталатын гимназияда оқыған. 1951 жылы Үрімші қаласында ашылған Ұлттар институтының тіл және әдебиет факультетіне түсіп, оның екінші курсын аяқтағаннан кейін Шыңжаң газеті редакциясына қызметке тұрады. Бұл жылдары сол газетке және шұғыла жұмысына журналына өлеңдеріне жиі жариялана бастады. Әртүрлі смайликтер беріледі. Мысалы, ВК тобына сіздерге ВК тобының смайлығы. Ендеше келесі топ, мысалы, біздерде Instagram тобының смайликтері және де біздің Facebook тобының смайликтері. Ендеше қазір бізде бірінші Facebook тобынан жауап берді. Ендеше Facebook тобына бір смайлик беріп қояйын. Өлең не себепті шетте жүрген бауырларға деп аталған? Мен жауап берсем бола ма? Иә, үшінші топтың ВК тобынан жауап береді. Өлең негізі шетте жүрген бауырларға деп басталады. Өйткені шетте жүрген бүткіл қандастарымыздың, елімізден тыс жерге қоныс аударған, бодандалған елдегі азаматтардың бәрін елге қайтару үшін, елге еңбегін тигізу үшін шығарылған өлең болатын. ВК тобы сіздерге бір смайлик. Ақын шетте жүрген қандастарға неге атажұртқа оралуға шақырды? Кешіріңіз, айтсам ба? Айта алмаймыз, ВК тобының жауап берген. Себебі өзіміздің бұрын ата бабаларымыз өз балаларымызды, өз жастарымызды, өз елімізде білім алып, өзіміздің дәстүрімізді ұмытпай, өз елімізге қызмет еткенін қалады. Өте жақсы. ВК тобы сізге бір сыйлық. Шетелдегі қандастар туралы қандай мәліметтер білесіздер? Қай топта екен? Ал айта алмаймыз, бірінші топ Instagram тобы жауап береді. Шетелдегі қандастар жайлы екі түрлі ойым бар. Бірінші сол, қазір жастар көбінесе шетелге еліктейді, яғни қызығады, демалуға кетеді, немесе ояққа қоныстарын ауыстыруға кетеді. Екінші себебі, ояққа қазіргі жастар болашағына қаржылай ақша табуға барады. Арналған өлең шумақтарын білеміз ба? Кім айтады екен, айтамыз. Ендеше сіздерге Instagram тобына бір смайлик бере қояйын. Жауап бергендеріңіз үшін. Шетелге кетсеңдер де бауыр басып, құтты орын тепсеңдер де ауырласып, ата жұрт шақырады тұқымым деп құшағын байтақталы тауыңдар. Миға шауыл әдісі бойынша сіздерге алдын ала мен сұрақ берген болатын, тапсырмалар бердім. Шерхан Мұртаза кім? Және қай жылы туылған? Және Шерхан Мұртазаның қандай еңбектерін білесіздер? Шерхан Мұртаза 1932 жылы 28 қыркүйекте Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мұңғылақ ауылында дүниеге келген. Жазушының шын есімі Шері. Шерхан Мұртаза 1932
38 жылы 2 қыркүйекте дүниеге келген, Талапты ауылы, Жуалы ауданы, Жамбыл облысында дүниеге келген қазақтың көрнекті жазушысы, ақыны, қоғам қайраткері, мәдени қызметкер, қазақтың халқының ұлы жазушысы атағын алған болар. Өте жақсы. Тағына қайтып келеді екен. Ендеше Instagram тобына бір смайлды бере қояйын. Келесі қайтоптайын. Айта қойсаңыздар. Екінші топтан Facebook тобынан кім дайын екен? Айта қойыңыз. Шерхан Мұртазаның шығармалары Қысырау халқына және де шетел тілдеріне аударылып жазылған. Және де Шерхан Мұртазаның Бесеудің хаты және Қарамаржан деген өлеңдері. Кім үйге келген тапсырмаға дайын екен? Айта қойыңыз. Үшінші топтан Шерхан Мұртазаның шығармалары, мысалға Қызыл жебе, Бесеудің хаты және де ең алғашқы шығармасы интернетте көп болып келеді. Ендеше мен Facebook тобына тағы да смайлик берейін. Тапсырмаларыңызға, жауабыңызға рахмет. Ал кеттік келесі топ. Кім тағы дайын екен? Ендеше шар әдісі бойынша бірінші топқа шардың ішінде 5 сұрақ беріледі. Сол сұрақтарға жауап бересіздер. Ендеше бірінші топ Instagram тобынан келіп. Менің сұрағым шығарманың әдеби жанры. Шығарманың әдеби жанры драмалық тарихи туынды. Өте жақсы, отыра қойыңыз. Ара әдіс бойынша екінші топ жауап береді. Ара әдісі. Шығарманың басталуы елдегі қиын жағдайды қазақ халқын ашаршылықтан қиналған өз көзімен көрген сипаттайды. Өте жақсы, отыра қойыңыз. Ендеше шығарма сезімі бюроның сезімімен есеңіз өте жақсы. Мәдісі бойынша шығармадағы кейіпкерлерді мінездеме беру. Бірінші автор шығарманың кейіпкеріне мінездеме беріп кетеді. Содан кейін жағымды және жағымсыз кейіпкерлерге мінездеме бересіздер. Ал үшінші топ дайынсыздар ма? Келе қойыңыз. Құрамысы ол жағымсыз кейіпкерлердің бірі болған. Сонымен қатар ол өте жағымпаз болған. Бірақ та ол өзінің жағымпаздығына қарамай, сол заманда ашаршылықтың алдын алуға өзінің үлесін қосқан кейіпкердің бірі. Құсы бұл жағымыз кейіпкер, бұл Мүсіреттің әйелі. Және де Бесеудің хатын жазған кезде ол Мүсіретке өз қолдауын берген болатын. Өте жақсы, отыра қойыңыз. Сталин ол өзімізге тарихтан да белгілі, өте қатыгез, жауыз кісілердің бірі. Ол өзінің тарихы бойынша, болмысы бойынша өзінің ғана емес басқа да империялардың құртылуына әсер еткен адамдардың қатарына жатады. Ол өте жағымсыз кейіпкер. Ол өзінің баласын аямаған адам, ол басқа қазақ жұртын түп тамырымен құрту үшін, діні мен тілін құрту үшін атсалысқан үлкен қатыгез адамдардың бірі. Голошукин қатыгез және сонсыз кейіпкер болады. Ол 1932-33 жылдары қазақ халқына ашаршылықта келген. Жылда мәдісі бойынша тақырыпқа байланысты бірнеше мақалада жаттап келуге берген. Бірінші топ дайынбыз ба? Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Тірлік жоқ жерде тірлік жоқ. Туған жерге қорықтық. Келе, біздің заманауи TikTok әдісі бойынша сабақтың ұнаған болса, ұнады деп жазасыздар. Келесі айтарларыңыз бар болса, айтарым бар әдісіне салатын боласыздар. Ендеше бүгінгі сабақ бізге қатты ұнады, себебі сабақтың әдіс тәсілдері қызықты болды. Топпен жұмыс бізге өте қатты ұнады, сабақ өте қызықты болды. Бүгінгі сабақ өте қызықты өтті, бірақ та менің айтарым бар, себебі осы сабаққа әдеп құрыпты қосып, тағы да қызықтырақ қылып өтсе өте қызық болар еді. Балдар, бүгінгі сабақтарыңыз өте керемет өтті. Осы сабақ бойынша жұмыс атқарғандарыңыздың бағалап, мінекей мадақтама грамоталары апайыңыз өзі береді, иә? Бірінші топ Instagram тобы қазақ әдебиеті пәні бойынша тақырыптық сайысқа белсене қатысып, өздерінің білімділігі мен құштарлығын
белгирлиген көрсөткөн үчүн Instagram тобу марапатталады. Мактау кагаз бен Facebook тобу марапатталады. Жаңы да осындай мактау кагаз бен ВК тобу марапатталады. Thank you.